Сәлем, сәлем, достар! Бүгін біз Стендоффты компьютермен ойнайтын боламыз. Ол үшін LD Player деген эмуляторды қосамыз. Сол эмулятор арқылы жыртатын боламыз. Бүкіл рактарды пішетін боламыз. Егер осы видео өтетін болса, мен сіздерге Стендоффты қалай компьютермен ойнау керек екенін көрсететін боламын. Пока Стендофф қосылсын. Достар, мінекей, Стендофф ашылды. Енді катать етеміз. Мен анандай дерзкий ойнайтын, мынандай соревновательный, бомба қойып деген сияқты ойнамаймын. Командный бойды ойнаймын. Ал кеттік, көрейік, қалай болады. Yeah! Негізі менде бүкіл настройка ол Стендоффта CSGO сияқты. Прям бір айта алмаймын дерзкий игрокпын деп. Но жыртуға тырысып көреміз. Так, бәрібір спецназ, не спецназ. Оружие алайық. Так, не аламыз? Винтовка М16. Так, М16 алдық. Ай, бы, шекемнен тарс деді ғой. Базар жоқ, разминкада жігіттер өздерінің кім екенін көрсетуде. Да, мен черт. Ай, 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 ай. На. Охуеть, мына мен екінші рет өлтіріп кетті. Базар жоқ, базар жоқ. Разминка бұл, жігіттер, разминка. Черт, на. Чё там? Опа, хоп, па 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 па. Так, разминка бітті. Нағыз ойын басталды. Счет 0-0 пока. Ал енді счетті жаңартуға тырысамыз. Дых. Өлтірген сияқты едім, өліп қалған сияқты болдым. Так. Так, так. Айбый, за Россию дейді. Ебаный в рот. Не деген реакция мына жігіттерде? Базар жоқ, айта алмадым, айта алмадым, айта алмадым. А, тышпа, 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 тышпа. А, тышпа, тышпа, тышпа. Тышып ойнап жатырмын. Көп ойнамаған кесірінен реакция бәрін, бәрін жоғалтып алғанбыз. Так, оқтап алайық. Ай, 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 оқтаймын дедім ғой жай ғана. Бля, мен осы. Өлтіре салыңдаршы мені, болды. Өлтір мені. Оружие ауыстырып білмейтін чертті бірінші рет көріп тұрған шығарсыңдар. Мен сол чертпын. Хоп! Мә, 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 бір килл бар, бір килл бар. Бір килл бар. Бишарашка, бишарашка, короче, базар жоқ. Блин, килл жасау керек, жігіттер. Килл жасау керек. Килл жасау керек. Килл, килл, килл. Kills Ben Bills. Әне килл. Ах, бә, аспаннан қайтып ұшып жүріп ойнайды мына жігіт. Емаш кино. Өлін. Бә, біздің базаға кіріп алып тұрып айдап жатыр ғой бізді мына. Аналарының аналары. Чертов террористер. Қазақ еліне келмеңдер. Шекесіне тиді, шекесіне тиді. Хедшот, әкесінің аузы. Ай, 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 көтімнен атып жатыр, көтімнен. Что мен? А, давай, давай, давай. Бә, күтіп тұр, күтіп тұр, күтіп тұр, күтіп тұр. Ё-моё, мынандай. Вообще игрок болмайсың ғой мынандай реакциямен. Бірақ бізде счет қалып баратыр бізде. Бізде счет қалып баратыр. 34, 38-де 43 дейді. А, сенің арғы бетіне. Ай, осыған көзде шекесіне тимей қалды. Шекесіне тимей қалды. Мына матч 5 минутқа созылуда. 5 минутта істеген тірліктеріміз. Так. Айбый, мына тіріле қалып, шекемнен атып тастапты, шекемнен атып тастапты. Стендофф ойнайтындар көп пе екен біздің Қазақстан жастары? Бит, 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 бит ойнайсыңдар ма тоже? Ба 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 бам. Мына жақта тұр ғой біреу. Ай, бұл куас куэс сику деген қатты ойнайды екен енді, базар жоқ. Міне, аха, ху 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 ху. Бля, мыналар крыша шығып алып періп жатыр ғой. Біз өлей, крышадан түссейші, жындысың ба? Крышадан деген өткен жолы ғана салдық қой оны. Ауруына елдер крыша жасап жатса, бұл крышаның үстінде жүреді. Бә, екеуі келіп қалды. 50 урон жібергеннен кейін өлтіре алмай қалдым. Мынаны қара, мынаны қара, екеуінің не істеп жатқанын, шайтанский тірліктерін істеп. Ема, удалить етіп жіберейін ба стендофф? Мына ойнамай ақ қояйын ба? Мына қалжың, қалжың, ойнайтын боламыз. Дальше өзіміз скиллімізді көтереміз дальше. Бақ, бақ. Ой, шекеме тиіп, шекеме тигізеді ғой. Калашпен қайтып ойнайды без прицел, шекеге тигізіп. Бля, жестко, айта алмаймын. Мына жігіттер бар ғой. Өлсейші, бә, өлсейші, қойшы, болды, өле қалшы, бә. Ей, өлсейші, на. Ёбана жизнь, ей. Осындайды оқ бітіп қалады, оқ бітіп қалады да. Реакциялар көрсете қаласың да, емана. Е, а, жүрегім, жүрегіме қатты тиді. Жүрегіме қатты тиді. Бә, осы бар ғой, мына. Шекелеріне атып, нах. Сендерге көрсетейін қазақтың жігіттерінің қандай болатынын. Лестницаның астына тығылып қалдық. Лестницаның астына тығылып қалсам да айырады. Так, короче, 71-де 86, пока жаман емес. Өзімнің жақтастарымда 15 килл жасағам. Менде уровень 13-ші, став сержант. Және де удачадан 10 монета түсті. Достар, өстіп бір күн таңертең тұра салып ойнап жібердік. Бұны мен бірінші рет өзімнің ойын ойнағым салып тұрмын. Егер сіздерге осы видео ұнаса, келесі жолы стендоффты қалай эмулятормен компьютерға жазу керек екенін және компьютермен қалай ойнау керек екенін көрсететін боламыз. Сондықтан, достар, менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Неше түрлі контент болады. Пока мен определиться еткен жоқпын точно не түсіретінімді. Сондықтан тіркеліп қойыңыздар. Эу, пам пам пам.